Бүгін жамбылдық 135 отбасы баспаналы болды. Жаңа пәтерлердің кілттерін облыс әкімі Бердібек Сапарбаев пен қала әкімі Айтқазы Қарабалаев арнайы табыстап, көптен күткен қуанышқа ортақтасып қайтты. Дәстүрге сай мереке қарсаңында тағы да үлкен қуаныш. Үй жоқтың күй жоқ деген сөзді жақсы түсінетін 135 жамбылдық отбасының көптен күткен арман тілегі бір күнде орындалды. Жылдар бойы жалдамалы пәтерлерде тұрып келген тұрғындар енді 15-ші шағын аудандағы жаңадан салынған үйлерге қоныс аудармақ. Алда келе жатқан мерейлі мерекеге орайластырылған бұл қуанышты сәтке аймақ басшысы Бердібек Машбекұлы да куә болды. Баспана зар өткен жандарға кілттерді өз қолымен табыс етіп, қоныс мерекесімен халықаралық әйелдер күнімен құттықтады. Мен мына облыс басшылығының атынан біріншіден аналарды, қыздарды мынау келген үлкен мерекеменен құттықтаймын. Біз әр уақытта ананың алдында борыштымыз. Ана жар, ана қамқоршы, тілеуші, мынау алып атқан пәтерлеріңіз құтты болсын. Осы пәтердің ішінде мына балдардың күлкісі көп болсын, құт береке болсын. Әр уақытта осындай игі шаралар көп болсын. Облыс басшысы кезекте тұрған жұртты баспанамен қамтамасыз ету үшін бар жағдай жасалып жатқанын, былтырғы жылмен салыстырғанда биыл берілетін пәтерлердің саны кемінде 1200-ге артатынын атап өтті. Сондай-ақ 15-ші шағын ауданда қос мектеп пен медпункт, балабақша бой көтеретінін жеткізді. Инфрақұрылым мәселесі де басты назарда. Ал енді мынау жолға байланысты. Жолды біз мына жерге үйлердің барлығын салғаннан кейін жасаймыз. Ал басқа мынау благоустройствосы бар, көгалдандыруы бар. Жарығы бар, жылуы бар, канализация, су оменен енді қамтамасыз етеміз. Қазір біз енді жол салғанмен, мына құрылыс жүріп жатқан кезде ол жол ертең бір жыл, екі жылдан кейін бітіп шығады. Айта кетейік, пәтер кілттері түрлі санаттағы тұрғындарға табыс етілді. 27 баспана ата-анасынан айырылған жетім балаларға, 66 үй әлеуметтік осал топтар қатарындағы жандарға берілсе, бюджеттік ұйым қызметкерлеріне 42 пәтер бұйырды. Осындай азаматтардың халін шығарып, сол азаматтарға пәтер беріп, біздің әкімшілігіміз, облыс әкімшілігіне, әрине, біздің үлкен-үлкен алғысымыз, қала әкіміне үлкен алғысымыз. Бүгін менің қызымда 4 балалы көп балалы отбасы ретінде 10 жыл тұрған, бүгін сол квартираны алып атыр. 2010 жылы мүмкіндігі шектеулі отбасы ретінде кезекке тұрған. Былтыр 10 жыл болды бізде кезекке тұрғанымызға. Мына биыл аллаға шүкір, 5-ші мартта әкімшілік кілтімізді қолымызға ұстатып рахмет. Мен өзімнің жолдасым қайтыс болған. Осы уақытқа дейін мүмкіндамалық пәтерде тұрып келеміз. Өз абасына перинатальныйцентрдеметкеге алғысым шексіз. Рахмет. Бердібек Машбекұлы су жаңа пәтерлерді өз аралап шықты. Ал құрылысқа жауапты бином жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің мамандары тұрғын үйлердің сапасы сын көтереді. Барлығы талапқа сай деп сендірді. 2020 жылы құрылысы басталған. Құрылыс мерзімі 5 ай уақытқа созылды. 2,5 мың шаршы метрді құрайды. Общий сметалық құны 360 миллион теңгені құрады. Қазіргі таңда бұл баспана 45 отбасыға арналған баспана. Бүкіл бөлме, бүкіл квартиралар, екі бөлмелі квартиралар. Сапасы жағына келетін болсақ, бәрі де жаңа құралдармен қамтамасыз етілген. Еске сала кетейік, бүгінде Жамбылда 32 мыңға жуық жан үй кезегінде тұр. Фарида Сейілханқызы, Сұлтан Жорабай, Мейірбек Сауранбаев, Жет-Жет Ньюс.